Енді жұмбақ заттарға арналған контекст. Өткір иісті А қаныққан бір негізді карбон қышқылы натрий тұзымен әрекеттескенде үш өнім Б затын, су және С затын түседі. С газы жануды қолдамайды дейді. Б затын концентрлік күкірт қышқылымен әрекеттестіріп бастапқы А затын алуға болады дейді. А затты тамақ, өнеркәсіп мен тұрмыста кең қолданылады дейді. Жалпы егер қасиеттерін жақсылап жазып шықсаңыздар, бірінші А заты, А заты. Бұл қаныққа не? Қаныққан біріншіден, екіншіден бір негізді. Бір негізді деген сөз құрамында бір не бар деген сөз. COH бар деген сөз, е? Карбон қышқылы дейді. Бір негізді және қайда қолданылады? Тамаққа қолданылады, е? Тамақ жасауда қолданылады. Тамақ жасауда қолданылады. Тамақ жасауда деп қояды. Бұл бірінші. Екінші, азатына натрийдің тұзын қосатын болсақ, натрий тұзы деп қояйық, натрий тұзы. Бізде не шығады екен? Б заты шығады екен, су шығады екен, H2O, және С газы шығады екен. С газы, С бұл газ, және ол не істемейді екен? Жануды қолдамай. Жанбайды деп қояйық, е? Жанбайды деп жазып қояйық, қысқаша. Жанбайды. Келесі, С газын түзетті. С газ жануды қолдамай, Б заты, яғни Б-ға концентрлік күкірт қышқылын қоссақ, H2O4-ті қоссақ, не шығады дейді? Қайтадан А заты шығады дейді, А заты шығады дейді. А заты, енді қараңыздар, А заты әрекеттеспейді дейді. Енді қараңыздар, А заты ол карбон қышқылы. Карбон қышқылы әрине этил спиртпен әрекеттеседі, этерификация реакциясына түседі. Бірақ мыс түйіршігімен әрекеттеспейді. Неге? Өйткені карбон қышқылдары, как обычный қышқылдар сияқты, сутектен кейінгі металдармен не істемейді? Әрекеттеспейді. Яғни А-ның, Б-ның, С-ның не екенін білмесеңдер де А сұрағына жауап беруге болады. Өйткені А заты бізде 26-шы сұраққа жауап беруге болады. 27-ші сұрақ былай дейді. А заты дейді. Енді қараңдар. А заты бізде қаныққан. Сондықтан да С жауабын алып тастаймыз. Өйткені онда қанықпаған. Екінші бір негізді дейді. Біз Б жауабын алып тастаймыз. Өйткені құрамында гидроксил тобы бар. Е? Және ол қайда қолданылады? Тамақ жасауда. Біз құмырсқа қышқылын тамақ жасауда қолдамаймыз, сонда дұрыс жауабымыз не болады? Д болады. Сонда А затымыз Д болады. Түсінікті ғой оқушылар. Келесі, қышқылдардың күші артуы. Оқушылар мынандай теориялық мәліметті білулерің керек. Енді бұған мынау контекст арқылы жауап беру мүмкін емес, бірақ білулеріңіз керек. Карбон қышқылдарында хлордың, галогендердің саны артқан сайын қышқылдың күші артады. Мұнда назар аударасақ, мұнда галогендер екеу, мұнда галогендер үшеу, хлор үш, иә, сондықтан дұрыс жауап әрине Д жауабы. Келесі, Б заты дейді, 32 8 грамм Б затымен әрекеттесетін концентрлік күкірт қышқылының массасы. Енді қараңыздар, Б заты бізде қалай түсірілетін еді? А затына, яғни карбон қышқылына, нақтырақ айтқанда құмырсқа, сірке қышқылына нені қосқанда, әрине бізде Б заты CH3 CO не шығады, натрий шығады. Б затымен әрекеттесетін концентрлік күкірт қышқылының массасы дейді. Б затымыз біздің CH3 COO натрий. Стрелка не болады? H2SO4. H2SO4 ол 2 валентті, натрий 1 валентті. Сондықтан мында алдына 2 қоямыз. Мынауымыз 32 де 8, мынауымыз X1. Мынауымыз 98 мР, е? А мынауымыз не болады оқушылар? 2 көбейту жаңылмасам 82 болу керек. Точно есімде жоқ. 59, 59, 82 сияқты. 82, сонда 32 де 8-ді көбейтемін 98-ге, бөлемін 82-ге, бөлемін 2-ге. Сонда 19-ды алып шығады екен. X-іміз 19-ды алып. Сұрақ бар ма қалай шыққаны бойынша? 20 алып. Сұрақ? Жоқ. Қалай? Қалай? Иә. Мынау саш су натрийдің алдына не үшін екі қойдық? Қалай теңестірдік жаңа? Қалай теңестірді? Өйткені ерігіштік кестеге қарасаңдар, сутектің заряды плюс бір ғой. Солай емес па? H2-дегі. Плюс бірді мынау екіге көбейтсең, теңдіктің сол жағы екеу болады. Ал натрийдің заряды плюс бір тоже. Теңестіру үшін плюстер екі жақта да тең болу керек зарядтың сақталу заңы бойынша. Сондықтан да натрийдің алдына екі қойсың. Сонда металмен обязательно бір сутек немесе метал болу керек па? Зарядтарын, главный зарядтарын теңестірсеңіздер болды. Любой бір вариант айтыңызшы тағы. Любой бір екі реакция ответін затты айтсаңызшы, или реакторына кейін бәрін айтыңызшы. Қандай зат бар? Да, любой. Мысалы, алюминий стрелка нені теңестіргіміз келеді? Мысалы, теңестіргіміз келеді, давайте бір қышқылды ала салайық. Мысалы,
H2SO4 ала бер, H2SO4. Алюминийдің заряды қандай ерекшелік кестеде? Плюс 3 Плюс қой. 3. Ал сутектікі плюс 1. Плюс 1-ді 2-ге көбейтеміз, сонда теңдіктің сол жағында плюс 2, ал мына жағында плюс те неше болып тұр? 3 болып тұр. Айқыш ретінде ауыстыра саласыңдар. Мында неше қою керек? 3 қою керек, мында 2 қою керек. Егер реакция теңдеуін жазсаңдар, тоссам H2SO4 нәтижесінде не шығады? Алюминий 2SO4 үш еселенген. Қосу H2 таша. Теңестіреміз. Мында 3 қою керек, мында 3 қою, мында 2 қою. Сонда реакция теңдеуін жазбай, теңестіре бересіңіз. Вот, Түсінікті. түсінікті. Рахмет. Әрі қарай. Массасы 80 грамм ақ қышқылының ерітіндісіне натрий тұзының артық мөлшерін қосты дейді. А тұзының ерітіндісі деп отырғанымыз, бұл ақ қышқылының ерітіндісіне, бұл әрине, А бұл құмырсқа қышқыл, сірке қышқылы, артық мөлшерінің нәтижесінде 4-те 48 литр не дейді? С газ түзілсе, бастапқы етіндегі азатының массалық үлесі дейді. Сонда бізде CH3COOH, CH3COOH, стрелка CO2 ғой енді. Жануды қолдамайтын бұл көмір қышқыл газ ғой. Көмір қышқыл газ жаңа неше валентті оксид дедік біз? 2 валентті оксид, ал карбон қышқылдары 1 валент. Сондықтан алдына неше қоямыз? 2 қоямыз. Мынауымыз бізде 4-те 48, мынауымыз x1. Мынауымыз әрине 2 көбейту 60, а мынауымыз не болады? 22 де 4. Сонда x тең жаңылмасам 24 грамм. 80 грамм бұл неше пайыз? 100 пайыз. Ал 24 граммыз x2. Сонда x2-ні тапсаңдар 80. Ну 8-ді 24-ке бөлсеңдер қанша шығады? 30 ба? Сұрақ бар ма? Народ. Түсінікті, арай, түсінікті. Түсінікті. Жақсы. Келесі. Көмірсутектің жану реакцияларында оттектің алдында коэффициенттерді сәйкестендіріңіз дейді. Сонымен 3-4 диметил дейді. Диметил деген көміртекте екеуі бар деген сөз. Ал этилда тоже көміртекте нешеуі бар? Екеуі бар. Ал пентин, пентада көміртектен 5-еуі бар. Сонда жалпы көміртекте нешеуі болып тұр? 9 болып тұр. Ал енді алкиндердің жалпы формуласы CnHn минус 2 екенін жақсы білесіздер деген ойдамын. Сонда C9H неше болады деген сөз? H20. H16. С, яғни 9-дың n-ның орнына 9 қоямыз, 18 16 болады. C9H16. Енді теңесті оттектің алдында коэффициент табуымыз керек. Стрелка оттек. Органикада көміртек неше валентті? 4. 4 9-ға көбейтеміз, оған қосамыз 16-ны. 4-ті 9-ға өтсең 36, 36-ны 16-ға қоссаң қанша болады? 52 ма? 52. 52. А оттек эквивалент 2-ні 2 өтсек 4 болады. 52-ні 4-ке бөлсеңдер сонда неше шығады? 13 болады. Сонда аға неше сәйкес келеді? 2 сәйкес келеді. Түсінікті ма, қалай теңестіріп жатқанбыз? Иә. Ағай, осылай теңестіру, ана мысалы бір реакцияны білмесең, бірақ өнімін айтып тұрса теңестіріп кете берсе болады деген сөз ғой. Иә. Сол ғой, көбіне оқушылар есепті шығармайды, өйткені реакция теңдеуін просто көбісін жаза алмайды ғой, сол тастап кете береді. Ал мында реакция теңесті реакцияны жаза білудің қажеті жоқ. Дальше. 2, 3 диметил деп отырғанымыз. Мынау түсінікті ғой да, бізде А-да 2 болды сонымен. Мынаны өшіріп тастай салайын. А бізде 2 болды. Енді бұны табуымыз керек. 2, 3 диметил тоже көміртектен 2-еу. Этилда тоже көміртек 2-еу. Пентенде көміртек 5-еу. Сонда С неше болады деген сөз? 9, H18 болады. Неге? Өйткені пентен, олардың жалпы формуласы CnH2n. Солай емес па? Сонда C9, H18. Стрелка не болады? O2 болады. Көміртегіміз неше валентті? 4, 4-ті көбейтем нешеге? 9-ға. Оған қосам нешені? 18, иә? Енді 4-ті көбейтемін 9-ға, оған қосам 18-ді, сонда 54 шығады. Солай емес па, оқушылар? Дұрыс, дұрыс, 54. 54. 54 шығады, ал мынау 4 шығады. Өйткені 2-ні 2-ге көбейтем. Ал 54 пен 4, ол 2-ге қысқарады, бір-біріне бөлінбейді. Мында 27 шығады, ал мында неше шығады деген сөз? 2 шығады деген сөз. Енді айқыш ретінде ауыстыра салам. 2-ні мында қоям, мында неше қоям деген сөз? 27 қоям. Сонда B 3 болады. Егер ерінбей жатсаңдар, мында C9, H18, қосу O2, нәтижесінде не шығады? CO2, қосу H2O. Ойша көміртектің санын 2-ге бөлем. 18. Сутектің санын 2-ге бөлсең, тақсан шықса, алдына 2 қою керек. Сонда мында 18 қоям, мында неше қоюым керек болады? 20, а мында тоже 18 қоям, мен теңестіру үшін. А мында неше қоям? 27 қоям. Сонда реакцияны жазбай-ақ, алдында коэффициенттерді тауып алу керек.
түсінікті деген ойда. Ары қарай. Келесі. Реакция теңдеуіндегі заттардың қасиеттерін сәйкестендіріңіздер дейді. Мына жерде барлығы тотықтырғыштар деп, бізде в общем тотықтырғыштар ғой. Біз тотықтырғыштар туралы не білеміз? Тотықтырғыштарда элементтің тотығу дәрежесі не болу керек? Максимум болу керек, иә, максимум болу керек. Мында мыстың тотығу дәрежесі плюс 2, ал мында көміртектің дәрежесі плюс 2. Көміртектің максимум тотығу дәрежесі қанша оқушылар? Көміртек нешінші Төрт. топта орналасқан? 4, иә, көміртек 4-ші топта. Бұл максимумға жетіп тұрған жоқ қой CO-да. Сондықтан дұрыс жауабымыз купрумон не болады? Тотықтырғыш болады, иә. Мыс оксиді тотықтырғыш болады. Дұрыс жауап сонда 4 болады. Әрі қарай мынаған келетін болсақ, CO2-де көміртектің тотығу дәрежесі плюс 4, ал магнитке 0. Сондықтан дұрыс жауап әрине не болады? Б, CO2 көміртек диоксиді тотықтырғыш, Б, 1 болады. Түсіндіңдер ма қалай тапқанымды? Иә, түсінікті. Реакцияның өнімдерін негізі жалпы біле берудің айтарлықтай қажеті жоқ. Енді мынау галогендер тақырыбын обязательно оқу керек деген сөз, иә. Галогендер тақырыбын жақсылап оқысаңдар бұл сұрақ тіпті оңайдың оңайы. Хлорға натрий уашты қосамыз, сонда не шығады? Натрий Суық хлоры, болса натрий хлориті шығады, иә. хлор. Натрий хлориті шығады, иә. Суық болса сонда А не болады? А екі болады. Хлор екіге натрий уашты қоссақ натрий не шығады? Хлорат шығады, иә. Сонда ыстық Хлор, болса Б, натрий хлоры болады. натрий хлорат болады, Б үш болады. Келесі. Жалпы мектеп бағдарламасында спирттің үш түрлі ашуы мүмкін. Ағай. Сұрақ. Жаңағы осының алдындағы есепші сол калий ош пен келген едім да, соны бір көрсетересіз ба? Разница жоқ. Хлор екі қосу калий ош. Салқын болса, салқын болса, онда калий хлор О қосу калий хлор қосу H2O болады. Теңестіре салайын, ренжітпей. Мынауымыз калий гипохлориті болады, иә. Ал хлор екі қосу, жаңылмасам, 6 калий OH. 6 калий OH. Ыстық болған жағдайда калий хлор O3 қосу 5 калий хлор қосу 3 H2O болады екен, иә. Сондықтан дұрыс жауабымыз әрине бұл жағдайда калий хлор OH, бұл калий хлораты. Немесе оны басқаша не деп айтатын еді бізде оқушылар? Бертолле тұзы деп айтатын еді. Сұрақ бар ма? Жоқ, рахмет ағай. Жақсы. Дальше. Глюкоза ашу процесіндегі белгісіз А және Д заттарын сәйкестендіріңіз дейді. Этил спирті дейді. Енді қараңдар. Бізде мынауымыз әрине H2 және не болады? CO2. Мынауымыз Б затымыз әрине бұл неге? Май қышқылына сәйкес келеді. Солай емес пе? Май қышқылы. С3 H7 COOH болады. Ал мынауымыз С2 H5 OH болады. Сондықтан да мында А-мыз не болады? А-мыз май қышқылы 2 болады. Б-мыз не болады? Әрине Б-мыз бізде этил спирт 4 болады. Оқушылар, сендер шатастыру үшін функционалдық сауаттылықтарын тексеру үшін көрдіңдер ме? Әдейі А жауабына белгісіз зат ретінде Б-ны, Б нұсқасында белгісіз зат ретінде А-ны беріп қойған. Сондықтан да оқушылар асығып отқанда немесе қобалжып отқан кезде мынау Б-ны тауып алады да, о Б-мыз бізде май қышқылы дейді да, міне Б-ға, міне мына жердегі Б-ға нені таңдап қояды? Май қышқылын таңдап қояды. Сондықтан да Б2 деп қояды. Сонда ондай моменттерде өте мұқият болып қайта қайта жұмыстарын тексеріңдер. Жақсы? Дальше, номері 35. Енді мынау білуге арналған. Кальций OH-ты біз не деп айтамыз? Әксүтті деп айтамыз, иә. Сондықтан Б4 болады. Ал кальций SO4 05 H2O не деп айтамыз? Сөндірілмеген әк деп айтпаймыз точно. Бұл қайсысы болады? Ау? Алебастр болады. Альбастр болады, иә, альбастр. Қанш екі ме? Қанышта 2 H2O ғой. Иә, 2 H2O болады. Дұрыс айтады. А, 3 болады. Номері 36 сұрақ. Енді осыған келгенде оқушылар шатаса бастайды. Ортақ қышқылдық па, сілтілік па деп. Оқушылар, сендер всегда миларыңа көмектесулерің керек. Миларыңа көмектесу деген миға мынаған мән берулерің керек. Оның минус 7 дәрежесінен үлкен сан, мысалы оның минус неше дәрежесі? 6 дәрежесі. Ал оның минус 6 дәрежесі деген сөз, pH нешеге тең деген сөз? 6-ға тең деген сөз. Ал pH 6-ға тең болса, бұл қандай орта? Қышқылдық орта. Қышқылдық орта. Ал қышқылдық ортада металл әлсіз, қышқыл қалдығы күшті болады. Ал металлдың әлсіз екенін қайдан білетін едік біз? OH пен қызған жерін қараймыз. Егер металл мен OH-тың қызған жерін қарасаңдар, ерімейді деп тұрса, немесе минус тұрса, олар не болады деген сөз? Әлсіз болады деген сөз. Сонда купрум мен OH-тың қызған жерін қарасаңдар, ерімейді деп тұр. Магний мен OH-тың қызған жерін қарасаңдар, ерімейді деп тұр.
алюминий мен уаш пен қисқан арасында ерімейді деп тұр, бірақ күкіртте әлсіз, сондықтан с жауап аммоний болады иә. Мынау сілті екен ғой, мынау вообще сілті атпадайды, мынау болады ф атпадайды, барий өйткені күшті. Әрі қарай номер 37 сұрақ. С6H5CH3 тотыққанда әрине бізде не шығады? Бензой қышқылы шығар иә, С6H5COOH. Бензой қышқылы бұл ароматты карбон қышқылына жатады, және эмері қанша болады? Ал енді есептеңдер. 77-ге қосамын 32-ні, оған қосамын 13-ті. Ну, 122 қышқыл. 120. Сұрақ бар ма? Жоқ, түсінікті. Келесі. Крахмалдың сатылап гидролизденуі өнімдері. Мен осы тақырып бойынша сендерге ұбт-да ылғи келетін тақырып деп естеріңде болса, тірі ағза химиясы ма солай қала деп 11 сыныптағы осыны отдельно ақыл телеграм каналға салған болатынмын. Жақсылап оқысаңдар осы тақырып бойынша 30 теориялық тест тапсырмасы және 25 есеп деңгейлер бойынша салғанмын. Көрген шығарсыңдар да ақыл каналда. Сол жердегін шығарсаңдар бұл тақырып қиын емес. Ал кімнің есінде мұны? Точно біз білеміз, Сомелье. бұл немен аяқталады? Альфа глюкозамен аяқталады иә. Мынау атпадай, мынау атпадай, мынау атпадай, бета глюкоза. Ну, единственный вариант сонда не было? С. Өйткені крахмал гидролизінен альфа глюкоза шығады. Келесі, тұрақты үш валентті. Тұрақты үш валентті, кальций тұрақты 2 валентті, бериллий 2 валентті, алюминий, фосфор 5 валентті, ауыспалы, барий 2 валентті и F болады. 40-шы сұрақ. Біз әрине бұны лайфхакпен шыға салайық. Күкірт қышқылының 60%-дық 400 грамм ерітіндісіне 1000 грамм не қосты дейді? Күкірт 6 оксидін қосты. Түзілген олимдағы күкірт 4 оксидінің несін тап дейді? Массал бөлесін. Сонда біз 60 көбейтеміз нешеге? 400-ге қосамыз. 1000 көбейту не болады? 122,5. Өйткені күкірт 6 оксид десе, біз оны 122,5%-ға көбейтетін. Тең омега 3 көбейту не болады? 400 қосу 1000 болады. Әрі қарай мынауымыз жаңылмасам қанша, давайте есептейік. 60-ты Екі көбейтеді. де 5% қайдан шықты ғой? Ау? 22,5% қайдан шықты? 122 де 5 қайдан шықты? Егер де есептің шартында, бізге есептің шартында судың массасын берсе, біз оны әрқашан неге көбейтеміз? 0-ге көбейтеміз, 0%-ға көбейтеміз. Всегда. Өйткені омега есептің шарты бойынша, ну, біз мына формулаға қоямыз, омега 1 көбейту М1, қосу омега 2 көбейту М2, тең омега 3 көбейту не болады? М1 қосу М2 деген формула қоямыз. Бүкіл олимнің есебін осымен шығарамыз біз. Ал егер бізде SO3-тің массасын берсе, оны күкірт ангидриді, күкірт алтоксиді деп бере береді, оны біз әрқашан неше көбейтіп отырамыз? Бір де екі жүрмесі ме? 122 де 5-ке көбейтіп отырамыз. Ол тұрақ жаңа. Дальше. Қосамыз сонда 122 де 5-ті көбейтемін. 122 де 5-ті көбейтемін нешеге? 1000-ға. Сонда 12, 2, 5, 0, 0 тең омега 3 көбейту не болады? 1400 болады. Түсінікті ғой да оқушылар. Қосамын 20, ну енді әрі қарай чисто математика ғой, бұл жерде уже химия таусылып қалды. Бөлеміз нешеге? 1400-ге. Сонда не болады екен? 104 бүтін оннан 643 болады. 643%. Бұл бөліктен всегда біз 100-ді алып тастайды. Неге? 100-ді алып тастайды. Сонда 4,643 оны әрқашан неге теңестіреді? 0,25 x-ке. Сонда x тең. Народ, қазір сендер мынау әдісті бірінші рет көрсеңдер, бір ванговать етіп жатқан сияқты көрінуі мүмкін иә. Шынымен әдіс бірінші рет көріп тұрмын. Егер бір жақсылап түсініп алсаңдар, бұл әдістен оңай жоқ. Бармендер сияқты 1000 стакан салып бір бірімен араластырып жатқаннан гөрі осы әдіс әлдеқайда. Бұл қай жерде айтылады бұндай әдіс, білмеймін, айта аласыз ба? Телеграм каналда бар ғой, тегін телеграм каналда да, ақыл телеграм каналда да бар бұл әдіс. Сен вроде бірінші рет кіріп тұрған сияқтысың да сабақ. Иә. иә, бұл әдіс бәріне болады. Олимнің арналған бүкіл есепті осы әдіспен шығаруға болады. Егер осымен оқушылар бітті, давайте егерде қазір талдайды десеңдер, олиумның тағы 5-6 есебін осы әдіспен шығарып көрсетейін. Әлі уақыт бар. Ағай, ағай. Иә. Менде бір есеп бар да, олиум. Оны қалдырып кеттім ау деймін. Түсіріп жіберсең.
значит ашекесі төрт пен су үштің массасын беріп қойған, маған омега үшті тат деген. Білмеймін, берілген түсірдім ба түсірмедім ба, қазір ақтарып көрейін. Жақсы. Қазір ақтарып көре беріңіз, менде олиумның есебін қазір тез тез тауып алып көрсетейін. Не көріп тұрғансыңдар? Олимге арналған есептер көрініп тұр ма? Иә, ағай, көрініп тұр. Жоқ, мынау ше. Массасы 300 грамм 40 пайызда деген. Көріп тұр ма? Иә. Былай дейді. Массасы 300 грамм 40 пайызды олиум етінісінен 70 пайызды күкірт қышқылының етінісін дайындау үшін қажетті судың көлемі дейді. Енді бізге қарандар. Біз егер олиум десе, бірінші олиумның не екенін білесіңдер ғой. Олиум дегеніміз, олиум дегеніміз. Ол SO3-тен тұрады және H2SO4-тен тұрады. Негізгі идея, SO3-тің үлесін біз әрқашан 1,225-ке көбейтіп отырамыз. Ол қайдан шықты? Масса H2SO4-тің MR-ін алатын болсақ, MR H2SO4-ті алатын болсақ, ол нешеге теңіз де? 98-ге тең. Ал оны SO3-тің массасына бөлетін болсаң, яғни 98-ді 80-ге бөлетін болсаң, сенде 1,225 шығады. Осы санды ұмытып қалсаңдар, осылай шығарып ала саласыңдар. Осыны әрқашан көбейтіп отырасыңдар. Олиум тақырыбы бойынша мынау есепті қайтадан сендерге жіберейін қазір каналға, иә, тегін каналға. Сол жерден қарап көріңдер. Бір рет шығарып үйреніп алсаңдар, бұдан оңай әдіс жоқ. Сонда қараңдар, мысалы 300 грамм 40 пайыздық олиум ерітіндісі деген сөз, SO3-тің үлесі қанша пайыз құрайды деген сөз, 40 пайызды. Ал қалған H2SO4 қанша пайызды құрайды деген сөз, 60 пайызды құрайды деген сөз. SO3-тің үлесін біз әрқашан 1,225-ке көбейтіп отырамыз. Сонда 40-ты көбейтеміз нешеге? 40-ты көбейтеміз 1,225-ке, оған қосамыз 60-ты. Сонда 109 шығады. 109. Әрі қарай мынау формулаға қоя саламыз. Омега 1 көбейту М1 қосу омега 2 көбейту не болады? М2 тең омега 3 көбейту М1 қосу М2. Енді назар аударыңдар. Бізге 300 грамм 40 пайызды олиум ерітіндісіне, сонда 300 граммды көбейтеміз, міне мынау жаңадан алынған 109 пайызға. 109 пайызға. Қосамыз, суды қосамыз деп тұр, қажет судың көлемі дейді. Біз судың массасын білмейміз, оны М2 деп ала саламыз. Ал су десе біз оны әрқашан неше пайызға көбейтеміз деді жаңа? 0 пайызға. Тең омега 3-іміз неше пайызды етінді ал деп тұр? 70 пайызды. Сонда М1-іміз біздің 300, ал М2-іміз белгісіз. Бәрі осымен шыға береді. Сонда 109 көбейтемін 300-ге, 32700. Мынау жойылып кетеді әрине, 32700 тең 70-ті көп 21100. 21100 қосу 72. Мында 21000. 32700-ден азайтамын 21000-ды. Сонда 11700 тең 72. М2-ні ағай жазылып жатқан жоқ. 167-де 1 шыға. Дұрыс жауап 167-де 1 G болады. Естіліп тұр ма менің даусым оқушылар? Естіліп тұр, ит жақсы. Жазып жатқан көрініп тұр ма? Жоқ, көрініп тұрған жоқ. Бәріңе көрініп тұрған жоқ па? Мында иә деп жатыр ғой, көрініп тұр. Сұрақ бар ма қалай шыққаны бойынша? Оқушылар. Давайте, номер екінші есепті шығарайық. Мне кажется, сендер түсінгенде жоқсың. Олиум.
Тағы да, в общем, негізгі идея былай ғой, егер олиум деген сөз кездестірсеңдер, олиум деген сөз кездестірсеңдер, былай жазасыңдар. Олиум, значит, ол SO3-тен тұрады, және H2SO4-тен тұрады. H2SO4-тен. SO3, значит, 10% олиум десе, SO3-тің үлесі 10%. Ал H2SO4-тіміз қанша пайыз деген сөз? 90% деген сөз. SO3-тің үлесін біз әрқашан 1,225-ке көбейтіп, 90-ға қосамыз. 1,225-ті 10-ға өтсең, 12-де 25, оны 90-ға өтсең, 102-де 25 шығады. Түсінікті? Осыны бізге алу керек. Алу керек деген сөз мынау омега 1 көбейту m1 қосу омега 2 көбейту m2 деген формула бар ғой. Тең омега 3 көбейту m1 қосу m2 деген. Мынау теңдіктің оң жағына алу керекті жазамыз. Алу керекті. Ал сол жағына қосу керекті жазамыз. Қосу керек. Сонда назар аударыңдар есепке. 10% олиум алу үшін 100 грамм не дейді? 100 грамм 92%-ды күкірт қышқыл ерітіндісіне қосатын күкірт 6 оксидінің массасы дейді. Сонымен бізде 100 грамм көбейту не болады? 92-де 8% қосу M2, біз күкірт 6 оксидінің массасын білмейміз, бірақ 122-де 5-ке көбейтеміз. Омега 3-іміз 102-де 25, көбейту не болады? M1-іміз біздің 100, ал M2-іміз белгісіз. Көрдіңдер ғой, бәрі осы теңдеуге айналып келе береді. Осы теңдеуді шығарасыңдар, жауап шыға береді, жауап шыға береді, шыға береді. Енді оқушылар, мен мынаны қайтадан сендерге түсіріп жатпай ақ қояйын, өйткені бұның бейне талдауы бар. Мен қазір сендерге Telegram каналға жіберемін. Сендер қай жақтан ссылкамен кіріп отырсыңдар? WhatsApp-тан ба? Иә, WhatsApp-тан кіріп отырмын. WhatsApp-тан. Қазір мен WhatsApp-қа осы видеоның ссылкасын жіберемін. Сол жерден полный OTD-ді қарасаңдар, қазір сендерге сырт көзге түсініксіз болып көрінуі мүмкін, бірақ олиумның барлық түрлілігінің есебі дәл осы формулалармен шыға береді. Біз осы есептің бәрін біз талдағанбыз осы оқушылармен бірге. Сондықтан да бұны мен қайтадан сендерге түсіріп жатпай ақ қояйын. Жақсы? Аға. Иә. Мынау тұмбаға түсетін зат дейтіндер бар ғой, еще бар, еще төртті араластырады дейді. Сондай деңгейлерде олиум. Сол олиумдер. Иә, олиум. Т деңгейіндегі. Бәрі осы лайфхакпен шығады. Сол бір уақытта босаған уақытыңызда түсіндіріп бере аласыз ба, если? Осындай прямой да енді. Оқушылар, оның бәрінің талдаулары уже біз талдап болғанбыз. Мне кажется, сендер бар ғой, енді қосылып жатқаннан сендерге бұлардың бәрі не болып жаңалық болып көрініп жатқан сияқты, бірақ сендер айтып жатқан есептердің барлығы уже талдаулары бар канал. Сендер, мне кажется, жақында қосылған сияқтысыңдар, иә, каналға да барса бұрпа. Жалпы олиумды білемін, просто жаңағындай тұнбаға түседі деп шығарады ғой өзі, бөлек реакциямен, вот соны шығарамын, содан сабаймын. Жалпы қанша алып жүрсіз химиядан? Химиядан 30, ана жақ бер жақ, жалпы реакция барды білемін. Теория дұрыс жаттау керек. Теориялар деген. Теориялар болғанда қараңдар, жалпы біз енді мынау слифтерді талқылап жатырмыз ғой. Слифтерден шамамен примерно плюс 10 балға дейін үміттенуге болады. Мысалы сен 30 жинап жүрсең, плюс 40-қа шығуыңа болады слифтермен жақсылап дайындалсаң. Сондықтан да слифке қатты арқа сүйеуге болмайды. Мен мысалы 10 жинап жүріп 40 плюс жинаймын деген ол, ну, өз өзіңді алдау скорее всего. Сондықтан да жақсылап дайындалу керек слифпен. Бірақ именно сендер тақырыптардың слифтің жақсылығы неде? Жақсысы, плюсы неде? Слифтің плюсы, егер мысалы олиумның тақырыбы кебатыр ғой қазір, сен біліп тұрсың. Дәл сол есептерді шығарып үйренуің керек. Жай ғана А, Б, С деп жауабын жаттамаймын, именно шығару алгоритмін жақсылап түсініп алсаң лайфхакпен, ол кезде олиумның любой есебін шығара алатын боласың. Жаңағыдай. Одан кейін жаңағыдай параллель есептерді лайфхакпен, күрделі комплекс есептерді, соларды не қарап шығарып алсаңдар, үйреніп алсаңдар, ол кезде любой ненің есептерін қарастыратын, шығара алатын боласыңдар. Народ, мен енді давайте сәл уақыттарымды алайын. Қазір не көрініп тұрсыз сіздерге? Олиум есептер. Олиум есептер. Қараңдар, бізде жалпы бір минут уақыттарын алайын, ренжімесеңдер. Былай канал бар. Жаңағы химия 10 күн 10 тақырып марафон деп бастағанбыз, бірақ енді ол 10 күн асып кетті ашығын айтқанда. Біз осыған бүкіл міне слифтің сұрақтарын міне бүгінгі талдап жатқан жұмбақ заттарға арналған контекст барлығы осының ішінде салынып жатыр.
осы каналға жазылсаңдар болады. Бағасы космический емес, 2,5 мың теңге. Осында міне бүкіл есептері, бәрі талдауларымен көріп тұр ма сендерге канал? Иә, көрініп тұр. Көрініп тұр, иә? Осы жерде міне сұрақтар, нелер бәрі салынып отырылады. Мысалы бүгін шыққан оқушылардың бүкілі жинақталып, міне мысалы мынандай сұрақтар ұбт-да келді, значит сразу біз осында салып отырамыз мынадай варианттармен, нелермен, чтоб сендер шығарып үйрену үшін. Сосын міне пластинкаға арналған есептер ма, тоже лайфхакпен шығару жолы. Сосын талдаулары, мысалы тағы қандай тақырып болды, мысалы нелерді анықтау, иә, қышқылдық негіздік теория, Брэнсон теория теориясы, Льюис теориясы, параллель есептер, міне параллель есептердің шығарылу жолдары, полностью ұбт-ның слифтері барлығы осылай осы каналда салынып отырлар. Ішінде полностью талдауларымен және слифтің уже жаңылмасам бүгін 7-ші нұсқасы, значит 6 нұсқасы салынып тұр деген сөз. Мысалы ең бірінші оқушыларға қиын келтірген тақырып осы олиум тақырыбы болды. Сондықтан бұл каналды ашқан себебіміздің бірі де осы олиум түсіндіру. Сондықтан міне олиум тақырыбын лайфхакпен түсіндіру бейнебаяндары, бекітуге арналған тапсырмалар, сосын міне сол тапсырмалардың бейне талдауларымен тұр. Одан кейін сигма пи байланысты лайфхакпен анықтау, барлығы осы жерде тұр. Егер жазыламын десеңіздер, бағасы 2,5 мың теңге. Ну, қол жетімді деп ойлаймын. Осы жерден алсаңыздар, міне олиумның есептері, нелерін бәрі міне талдауларымен тұр. Параллель есептер бүкілінің талдауларымен. Өздерің қарап көре берсеңдер болады. Онда бүгінгі 7-ші нұсқа талдауды аяқтадық. Басқа сұрақтарың болмаса, біз тағы да 10 минут үзіліс. Егер қажет десеңдер, тағы да жалғастырайық.